Қызылша дертін дер кезінде емдемесе, өкпе мен мидың қабынуына әкелуі мүмкін. Тіпті соның кесірінен соқыр болып қалуы да мүмкін. Мамандар осылай деп дабыл қағып отыр. Жұқпалы ауруға қарсы тұмауға ұқсас, құрғақ жөтел, әлсіздік, дене қызуының көтерілуі сынды белгілермен қатар денеде бөртпе пайда болады. Ал одан сақтанудың тиімді жолы екпе алу. Түнгі кезекшілікте 30-40 бала қаралса, күндізгі кезекшілікте 70-80 балаға дейін обращение болады. Яғни біздің ауруханада жатқан балалардың саны 202-ге жетіп отыр қазіргі таңда. Сонымен қатар реанимацияны койкада бізде 4 бала жатыр, 4-еуі де асылар және, яғни асқынумен өтіп жатыр балаларда. Біріншіден, яғни тыныс жетіспеушілігі, сонымен қатар сатурацияның төмен түсуі, пневмонияның болуы балаларда, бронхиолит, яғни бір жасқа дейінгі балаларда.